Бүгін Түркістан қаласына жаңа әкім тағайындалды. Лауазымды орынға Әзімбек Пазылбекұлы жайғасты. Ал бұл қызметті 3 жыл бойы атқарып келген Нұрбол Тұрашбеков облыс әкімінің орынбасары болып тағайындалды. Қос лауазым иесіне Дархан Амангелдіұлы маңызды міндеттерді жүктеді және алдағы жұмысына сәттілік тіледі. Рухани шахардың тізгінін қолға алған жаңа әкім Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының тумасы. Дархан Амангелдіұлы Әзімбек Пазылбекұлын қала активіне таныстырды. Шахардың туристік және экономикалық әлеуетін көтеру бағытында бірқатар тапсырмалар берді. Бірінші кезекте инвестиция тарту арқылы жаңа өндіріс орындарын ашып, қала тұрғындарын жұмыспен қамтамасыз ету мәселелерін шешуді. Қалада сервисті заман талабына сәйкестендіріп, туризмді және шағын және орта бизнесті дамытуды. Облыс орталығындағы қоғамдық және құқықтық тәртіпті қауіпсіз қалаға айналдыруды тапсырамын. Мемлекет басшымыз бастаған таза Қазақстан экологиялық акциясы бойынша елді мекендердің санитарлық тазалығын абаттандыру мен көгалдандыру жұмыстарын тұрақты жүргізуді қажет етеді. Шахардың жаңа басшысы еліміздегі іргелі 4 жоғары оқу орнын тәмамдаған. Еңбек жолын 2013 жылы Қызылорда қалалық ішкі саясат бөлімінің маманы ретінде бастапты. Одан соң инвестициялар және даму министрлігі, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің басқармаларында еңбек еткен. Бүкіл тәжірибемді, білімімді осы киелі Түркістан қаласының дамуына әріптестермен бірге жұмсайтын боламын. Және де барлық депутаттар депутаттық корпуста осы қолдау білдіргеніне рахмет айтам. Мемлекет басшысының, үкіметтің, облыс әкімінің тапсырмаларын адал атқаруға, алдағы уақытта өзіме жүктелген міндеттерді сапалы әрі мерзімде атқаруға барлық күш-жігерімді жұмсайтын боламын. Ал облыс әкімінің су жаңа орынбасары Нұрбол Тұрашбековтің мамандығы инженер-экономист. 10 жылдан аса жер кадастр саласында еңбек еткен. Оған қоса аудан мен қала басшылығында да тәжірибесі бар. Соңғы 7 жылда Түлкібас, Ордабасы аудандары мен Түркістан қаласының тізгінін ұстаған. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, құрметті әріптестер, Дархан Амангелдіұлы маған берілген үлкен сенім, сенімді жауапкершілікті сезіне отырып, алдағы уақытта облысымыздың әлеуметтік экономикасын әріптестерімізбен бірлесе отырып дамытуға өзімнің тәжірибемді, өзімнің білімімді біліммен жұмсатқырамын. Сеніміңізге үлкен тағы да рахмет айтқым келеді. Алдағы жұмыстарды сапалы және нәтижелі жұмыс болатынына сендіргім келеді. Рахмет. Нұрбол Әбісаттарұлы облыс әкімінің орынбасары ретінде ауыл шаруашылығы, жер қатынастары, ветеринария, табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу салаларына жетекшілік етеді. Бағдәулет Анарбаев, Сұлтан Малыбаев, Түркістан 24.